Musa Peygamber sihirçilerde cengin son, Pergaun Musa'a tiyisuge korkup kalat. Bırak Pergaun korkkan men, İsrail kavmin jibermeydi, tövbesine gelmeydi, iman keltirmeydi. Sosun Allah Pergaun'da dakansa sınav üşin, dakansa bir tövbeye keltiru üşin topan su jibereti. Eşkim tosqaul bolamaydı endi. Allah'ın tarafından gelgen tabiqi kataklizma koy. Allah Taala sonday bir kubulustarın egesi özü ekenin, Pergaun'un kolunan tük gelmeydin bir kauharsız adam ekenin körsetedi koy. Süt Pergaun beşara kıynalıp ketedi, Musa'n çağırıp, boldı, aytkan jasaymız, sen Rabbına duğa kılış, kerisiş mınan deydi. Süt Musa aleyhisselam duğa kılat, su tartılat. Bırak Pergaun vadesinde turmaydı. Topan sudan kiyin şegirtke jiberdik deydi. Şegirtke endi anday. Ауған сәті болады ғой, бір бұлт сияқты жаулайды ғой. Перғауынның, оның қауымының мазасы қашады. Қақойта бір жәндікке әлі жетпей, Мұсаны шақырады. Мұса, бұлт жіберсін деген қауымын жіберем, айтқан орындайым, дұға қылшы, кетірсіз шымнан дейді. Мұса алейхиссалам жарайды деп дұға қылады, шегірткелер бірден кетеді. Бірақ Перғауын қайта уәдесінен тайып кетеді. Перғауын бұл сынақтан да сабақ алмайды, сөйтіп Алла бит жібереді. Бит болғанда да Ondan birge boladı o, közge körünbeydin, bırak deneni şağıp bir mazana alıp koyadın. Sonday bit Pergaun'da onun otbasının, əskerin, kavumun şağıp mazasını alıp koyadı o. Men Kudaymın deyip jürgen Pergaun bitke talanat. Bu en jañağı bir topan su siyaqtı, bolmasa şegirtke siyaqtı emes de, vabşe jınnat etti. Kakoyta bir közge körünbeydin jandikke älder jetpey, qayta Musa Peygamber çağıradı. Boldı, tüsündük, boldı. Tövbemizge kelemiz, aytkan orındaymız, duğa kılış. Кетірсіз шынан дейді. Мұса алейхиссалам дұға қылады, бірден кетеді. Алла тағала бұл әлемнің Раббысы екенін очередной раз дәлелдейді да. Қалай Мұса дұға қылады, бірден кетеді да. Бұдан басқа қандай бір дәлел керек? Бірақ Перғауын қайта тәкаппарлыққа салынып, тәубе етпейді. Уәдесін орындамайды. Сөйтіп Алла одан сайын масқаралайын деп бақа жібереді. Енді бақа болғанда да бақа енді қалаға әскермен кіріп келеді. Бүкіл үйлерге, дастархандарға Күл жерге кіріп келеді. Қайтадан Мұса жылына. Мұса, болт, түсіндік. Дұға етші, айтқанын орындаймыз. Уәде беремін, дұға етші дейді. Сөйт Мұса дұға етеді, бақалар кетеді. Бірақ Перғауын оңбаған қайттан тәубесіне келмейді. Уәдесін орындамайды. Осыдан кейін Алла Перғауынға необычный сынақ береді ғой. Адамдардың ішіп жатқан суларының барлығы қанға айналып кетеді. Ішкені қан, алғаны қан, көргені қан, бәрі қанға айналады. Қайтадан қиналады, шаршап кетеді. Мұсаны шақырып, Мұса болды, түсіндік, уәде береміз. Жаңа қауымды қайтарамыз, айтқан орындаймыз. Дұға етші мынаны, кетірсізші сен Раббым дейді. Мұса алейхиссалам дұға етеді. Бәрі өз қалпына келеді. Бұл байғұсты тәкаппарлық жібермейді ғой енді. Мұсаның айтқанын орындасам, халықтың арасында мазаққа қаламын. Байғұс жаны қысылып еді, тәубесіне кеп тұр, адам болып тұр, Құдаймын деп жүреді деп. Сондай сөздерді естігісі келмей, тәкаппарланып уәдесінде тұрмайды. Өмірде де жалпы адамның басына бір сынақ келгенде уәде береді ғой. Я Раббым, болды, түзелемін, кешірші, кетірші мынаны деп. Бәрі өз алдына келгенде адам қайта өзінің күнәсіне оралып жатады да. Бұл негізі Перғауынның жасап кеткен күнәсі да. Ертең Перғауын ақталып жүрмесін деп даканса мүмкіндік береді да оған. Жалпы Алла адамды азаптауға асықпайды. Оған ескертулер жібереді. Тәкаппарланған адам Перғауын сияқты тура жолға келмейді, ал түсінген адам кішкентай ескерту келсе де, бұл Алладан деп тура жолға келеді.